Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Әсем. Бүгін капкейки жасаймыз. Кейктарымыздың құрамына қамыр қопсытқыш, ұн, жұмыртқа, сұйық май, сүт, қант қажет. Ыдысқа жұмыртқамызды жарып аламыз. Енді миксермен жұмыртқамызды араластырамыз. Одан кейін 3 бөлікке бөліп, қантымызды салып араластырамыз. Жұмыртқамызбен қантымызды осылай жақсылап миксерлейміз. Және осылай миксерлегенде әппақ болып көпіршіп 2 есеге көбейеді. Сол кезде сүтімізді құямыз. Одан кейін сұйық майымызды құйып тағы да миксерлейміз. Ұнмен қамыр қопсытқышымызды араластырамыз. Миксерленген сұйықтығымызға қамыр қопсытқышпен ұнымызды бір қасықтан сала отырып араластырып аламыз. Формаларымызға құйып 180 градуста 25-30 минут пісіреміз. Енді капкейканың кремін жасаймыз. Творожный сырға қаймақ қостым және қант ұнтағын салып жақсылап миксерлейміз. Осылай креміміз қойып болғанша миксерлейміз. Креміміз дайын. Енді қалыпқа құйып, капкейкамыздың үстіне саламыз. Кремдарымыздың барлығын осылай жағып алдық. Ал мен капкейктарымды шиелермен әсемдегенді жөн көрдім. Ал сіздер басқа да жеміс-жидектермен немесе шоколадтармен әсемдесеңіздер болады. Қаймақты креммен жасалған капкейктарымыз өте нәзік, өте дәмді, ауызда салса еріп тұрады. Осы рецептпен дайындаңыздар. Сіздермен болған Әсем. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше күн жақсы.